Қазақстан халық партиясының өкілдері үгіт-насихат жұмысын Жетісу облысында жалғастыруда. Бұл жолы кандидаттар Талдықорғандағы тіл сарайының ұжымымен кездесті. Институт ересектер үшін ағылшын, қазақ және орыс тілдерінде тегін сабақ береді. Жыл сайын 2000-ға жуық адам оқытылады. Саяси ұйым мүшелері орталық қызметкерлеріне партияның жоспары жайлы жан-жақты айтып берді. Сайлаушылардың тілектерін тыңдады. Халық партиясы саяси науқан басталғалы Жетісу өңіріне 100-ден астам кездесу өткізді. Бұл іс-шараларға 60 мың адам қатысты. 8 аудан 2 қалада қамтыдық, кездесулер өткіздік. Алыс аудан бізде Алакөл ауданында болдық, Ақсу ауданында болдық. Бізде жан саны көп, ірі моноқалалардың біреуі Текел қаласында кездесулер өткіздік. Осылайша облыстың бүкіл аумағын қамтып, халық партиясының бағдарламасын түсіндірдік.